Құрметті Шолпан Серікбаевна, Дина Базарбаевна, Бақыт Зұлқарнаевна, Динара Нұрғалиевна, Эльмира Тұрмұханқызы, Фарида Абсатовна, Ақтөргін Ғалиқызы, Ләйлә Қуатжановна. Әсел Боранбаевна, сіздерді шын жүректен ұстаздар мерекесімен құттықтаймыз. Гүләм Абдихабиевна, Анар Жәнібекқызы. Гүләра Шелубаевна. Эльмира Мангелдиевна, Жадыра Тойлыбаева. Нүрзия Жансейітқызы. Ардақ Жолдыбас. Құрметті Табылдина Бағлан Жалғасбаевна, сізді бүгінгі ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Сізді жеке құттықтағымыз келеді, себебі сіздің арқаңызда ең алғаш әліпбимен танысып, оқуды және жазуды үйрендік. Бүлдіршін кезімізден бастап сіз бізге тек қана білім беріп қоймай, аналық мейірім көрсеттіңіз. Құрметті Мукашева Светлана Сериковна, сізді барлығымыздың қамқоршымыз, шәкірттеріңіздің жылы жүректі ұстазы болғаныңызды мақтан етеміз. Алар асуларыңыз биік болсын. Сол үшін сіздерге мың алғыс, біз сіздерді жақсы көреміз.